Қостанай облысында жеке сот орындаушысы қызметінің енгізілгеніне бір жыл болды. Қазір мұнда 11 маман жұмыс істейді. Оларға 1-ші қыркүйекке дейін 3293 құжат түсіпті. Сот шешімінде көрсетілген мәліметке байланысты бұл мәселелердің қаржылай құны 1 миллиард теңгеге жеткен. Соның ішінде 200 миллион теңгеге бағаланған 764 құжат бойынша іс соңына жеткізіліп, сот шешімі орындалыпты. Осы уақыт ішінде жеке сот орындаушыларының қызметі тиімділігін көрсетті дейді мамандар. Сот шешіміне байланысты жауапкерден өндірілетін ақшаның 10% өздеріне төленетін болғандықтан жеке орындаушылар істі соңына жеткізуге мүдделі. Сонымен қатар оларға жұмыс ерексіз таңылмайды. Қолынан келетін істі өздері таңдап алады. Келешекте елімізде жеке сот орындаушыларының қатарын көбейту көзделіп отыр. Ал енді қазіргі алдағы қойған мақсат, біздің үлкен басшылардың қойған мақсаты осы жеке сот орындаушылардың санын көбейту. Көбейту неге? Себебі мемлекеттік сот орындаушылардың жұмысы көбейіп бара жатыр. Солардың жұмысын жеңілдетуі мақсатында жеке сот орындаушылар, олар біз мемлекетке ешқандай шығын келтірмейміз, өзіміз жұмыс жасаймыз, сондықтан сондай мақсат бар алда қойған.